Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Тікелей эфирде ақпарат, студияда Шерхан Жамбулұлы және Суырды аудармашы Самал Мұрат. Президент дүйсенбі күні Қазақстанға жұмыс сапарымен келетін Италия премьер-министрі Джорджа Мелонимен кездеседі. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Сондай-ақ 22 мамыр күні Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік сапармен Қазақстанға келетін Сингапур президенті Халима Якоппен келіссөздер жүргізеді. Ал мамырдың 25-сінде мемлекет басшысы Мәскеуде өтетін жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің кезекті отырысына қатысады деп жоспарланған. Ал Түркияда өткен президент сайлауының бірінші кезеңі бойынша ресми нәтижесі жария болды. Елдің жоғары сайлау комиссиясының хабарлауынша Реджеп Тайып Ердоған 49,24% дауыс жинаған. Ал оппозиция лидері Кемаль Кылычдароглуға сайлаушылардың 45,7% дауысына ие болды. 1,020,000 дауыс жарамсыз деп танылған. Мемлекет басшысын таңдауға халықтың 88,92% қатысқан. Бұл елде президент сайлауы мамырдың 14-інде болды. Кандидаттар қажетті дауыс жинай алмағандықтан сайлаудың екінші кезеңі өтеді деген шешім шықты. Баста екі кандидат үгіт-насихат жұмыстарын бастап кетті. Сайлау келесі жексенбіге белгіленген. Мұнай-химия өнімдері отандық тұтынушылар үшін қолжетімді болуы тиіс. Атыраудағы арнайы экономикалық аймақты аралап, оның жұмысымен танысқан сенат депутаттары осылай деп отыр. Қазір өңірде жылына 500 мың тонна полипропилен өндіретін кешен жұмыс істеп тұр. Сондай-ақ қуаттылығы 310 мегаватт болатын газ турбиналық электростанциясы мен полимерлік қаптамалар шығаратын зауыт бар. Депутаттар полипропилен өндіретін зауыт пен тұтынушылардың арасындағы байланысты ретке келтіру керегін айтты. Өткен алдымен ішкі сұраныс толық қамтылуы керек. Басты назарда тұтынушыларға өнімді арзан бағада сату мәселесі. Бұл проблеманы біріздендіру ұлттық индустриялық мұнай химия технопаркіне жүктеледі. Сейчас мы находимся на пути решения этих вопросов. Полипропилен өндіретін зауыттың өнімі отандық тұтынушылар үшін қол жетімді болуы тиіс. Біз мәселенің мән-жайымен танысып жатырмыз. Бағаны реттеу керек екені белгілі. Бұл жұмыстарды әріптестерімізбен бірге талқылап, шешу жолдарын қарастырамыз. Енді елімізде 7 жылдан аса уақыт мектеп және балабақшаны басқарып отырған директорлар тексеріледі. Бұл туралы оқу ағарту министрі Ғани Бисембаев мәлімдеді. Оның айтуынша бір қызметте ұзақ жылдар бойы отыру жемқорлық тәуекелдерін артыратын көрінеді. Себебі кей мәліметтер бойынша конкурс рәсімдерінде жұмысқа орналасуда балаларды балабақшаға мектепке қабылдау процестерінде сыбайлас жемқорлық тәуекелі бар екені белгілі болған деді министр. Ал Қызылорда облысында биыл жайлым мектеп ұлттық жобасы аясында 10 білім ордасының құрылысы басталады. Оған мемлекет есебінен 19 миллиард теңге бөлінеді. Мектептің 5-еуі қалада салынады. Қазір жер телімдері белгіленіп, мердігерлер анықталып жатыр. Халық саны көбейген Арай мөлтек ауданында биыл 1,5 орындық зәулім мектеп бой көтереді. Аумағы 3 гектарды құрайтын жер бүгінде сараптамадан өтіп тегістелген. Нысан құрылысы жуық арада басталады. Жалпы алдағы 3 жылда облыста 15 мың баланы қамтитын 21 жайлы мектеп салу жоспарда бар. Осы жайлы мектеп жобасы байланысты және де қазірден қалада 4 мектептің қасынан қосымша құрылыс жүріп жатыр. Соның нәтижесінде мынау апаты жайдағы және дегі үш ауысымы қауіп бар мектептер осы үш жылдың нәтижесінде толық шешімін табатын болады. Соңғы жылдары облыста демографиялық өсім жоғары болғандықтан мектепке баратын бала саны да күрт артты. Қазір таңда сынып жетіспеушілігінен 6 білім ордасы үш ауысыммен оқуға мәжбүр. Соның бірі қаладағы 101-ші мектеп. Биыл мұнда бастауыш сынып оқушылар үшін 700 орындық қосымша ғимарат салынып, мәселе оң шешімін тауып отыр. Халықтың саны өте көп, сондықтан бізде жыл сайын осы 1-ші сыныпқа 10-12 сынып қабылданады. Осы қосымша құрылыстың салынуымен үш ауысымдық мәселе шешіледі. Яғни біздің балалар 2 ауысымда толық оқитын болады. Биыл аймақтың білім саласына 260 миллиард теңге қаралған. Бұл облыс бюджетінің тең жартысы. Осындай қолдаудың арқасында осы жылы елді мекендердегі 47 мектеп жаңғыртудан өтетін болады.
Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылордадан. Елде зейнетке шыққан 180 мыңнан астам адам зейнетақы қорынан төлем алуға жүгінбеген. Жауапты мекеме мобильді азаматтар базасына тіркелгендерге сәуір айынан бастап SMS хабарлама жіберген. Нәтижесінде біразының шетелге көшіп кетіп, кейбірінің қайтыс болғаны анықталған. Мұндай жағдайда зейнеткердің есеп шотындағы ақшасы сақтала ма? Біле жүріңіз айтарында әріптесім Асылбек Данияр тарқатып айтады. Армысыздар, студияда Асылбек Данияр, сізге керек-теректі назарларыңызға ұсынамыз. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жыл сайын азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясымен бірлесіп, зейнет жасына толған, бірақ қорға төлем үшін жүгінбеген адамдарды анықтау үшін тексеру жүргізеді. Биыл 180 мыңнан аса адам анықталған, оның 57 мыңнан көбі шекара асып, басқа елге тұрақты тұруға кетсе, тағы мыңға жуығы қайтыс болған, ал мұрагерлері өтініш білдірмеген. Мұндай жағдайда заңға сәйкес зейнет жасына толған және қорда жинақтары бар адамдар төлемдерін алуға құқылы. Зейнетақы төлемдерін тағайындау үшін тұрғылықты жері бойынша мемлекеттік корпорацияның бөлімшелеріне уақытылы жүгіну керек. Зейнетақы төлемдерін бекітілген кесте бойынша зейнет жасындағы, яғни 63 жасқа толған ер адам, 61 жастағы әйел, сондай-ақ мүмкіндігі мерзімсіз болып белгіленгендер де ала алады. Мүмкіндігі шектеулі жандар тікелей қор кеңесіне хабарласуға болады. Электрондық цифрлық қолтаңбаны пайдалана отырып, сайт арқылы өтініш беру керек. Сондай-ақ толық ақпаратты 14-18 нөмірі бойынша тегін алуға болады. Қордағы қаражатын шетелдегілерді алуға құқылы, олар алдымен несе, алимент және мемлекет алдындағы борышкерлігін өтеу керек. Төлем қаражаты қорға қабылданған күннен бастап 10 жұмыс күні ішінде жасалады. Салымшы немесе зейнеткер қайтыс болған жағдайда заң әлде өсиет бойынша қаржыны мұрагер алады. Ол мұра қалдырушы қайтыс болғаннан кейін 6 ай ішінде нотариуске хабарласу қажет. Егер бұл мерзім өтіп кететін болса, немесе мұрагерлер өзара келісе алмаса, сот арқылы шешуге болады. Жинақ сомасының сақталу мерзімі жоқ. Егер алушы төлем алуға өтініш бермесе, зейнетақы жинақтары жеке зейнетақы шотында сақталып, оған инвестициялық кіріс есептеле береді. Қысқа нұсқа осы, ұсынған дерегіміз қажетіңізге жарасын. Маңғыстау өңіріне жұмыс сапарымен барған ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі әрі салада жүрген жастармен кездесті. Министр олармен сұхбаттасып, жастардың қолға алған жұмыстармен танысты. Сонымен қатар ұсыныс пікірлерін тыңдады. Дархан Қыдырәлі жастардың тың жобаларына мемлекет тарапынан әрқашан қолдау көрсетілетінін жеткізді. Жастардың кездесуі тиісті бір нәтижеге ынтымақтасу арқылы белгілі бір межеге қол жеткізеді деп ойлаймын. Қазақ үшін қызмет ететін азаматтарды қалыптастыру үкімет пен жастардың саясатының бірлесуі нәтижесінде өнімді бола түспек. Маңғыстау жастарында кәсіпкерлік бойынша, IT жоба бойынша, сонымен қатар осы өңірге байланысты туризмге қатысты көптеген нақты жобалар бар. Сонымен қатар нақты ұсыныстар айтты. Біз Маңғыстау жастарының осындай жалынды, жігерлі жоспарларын көріп өзімізде қуанып отырмыз. Министр одан бөлек облыстағы имамдар мен дін саласына жұмыс істейтін қызметкерлермен кездесті. Басқосуда сала мамандарының біліктілігін арттырып, әлеуметтік жағдайын көтеру мәселесі талқыланды. Сондай ғылымға атсалысып, өңірден шыққан рухани тұлғалардың еңбектерін зерттеп, халыққа жеткізу туралы айтылды. Деструктивті дін атын жамылған ағымдарменен жұмыс жасауда, жұмыстарды жүргізу, оны жетілдіру мәселелерді көтерілді. Министр мырза өзінің тұшымды ойларын бөлісіп, және біздің дін қызметкерлеріне жігер беріп, ынталандырып, мотивация айтып, терең-терең ойлар салды. Қостанайдағы Марал Ишан мешітіне жергілікті жұрт жақсы біледі. Тарихи жәдігер, киелі нысандар картасына да енген. 19-шы ғасырда бой көтерген ғимараттың ерекше сәулеті әлі күнге дейін сақталған. Сән салтанаты келісіп қалаға көрік беріп тұр. 130 жылдық тарих бар мешіт жайлы келесі материалда. Марал Ишан мешіті Қостанайдағы ең көне ғимараттардың бірі. 1893 жылы салынған. Содан бастап 1931 жылға дейін мұсылман қауымына қызмет етті. Алайда кеңес үкіметі әбден орныққан соң өзінің негізгі міндетін әрі қарай атқару мүмкін болмады. Аллаху акбар, Аллах!
коммунистик идеология ызгары мен сол 31-ші жылы азан үні үзілді. Ғимарат клуб және кинотеатрға берілді. Соғыс жылдарында эвакуация орталығына айналды. Соғыстан соң жас көрермен кинотеатры 80-ші жылдары облыстық филармония орналасты. Тек 1991-ші жылы қайтадан мешіт болып ашылды. Бірақ 2016-шы жылы облыс орталығынан үлкен жаңа мешіт салынғасын, көне ғимарат өзінің негізгі жұмысын тағы тоқтатты. Одан кейін енді біраз енді халықтың аузында бұл мұражай болады деді. Құжат ретінде мұражай болып та тұрды. Сосын енді Алланың нәсіп етуімен 2022 жылдың 19 айының 30 күні халықтың сұранысымен қайтадан мешіт болып халыққа есігін ашты. Мешіттің аумағы 800 шаршы метр, ғимараттың еденінен төбесіне дейінгі биіктігі 4,5 метр, мұнарасының биіктігі 20 метрге жуық. Тарихи дерек бойынша оның салынуына ағайынды татар көпестері Яушевтер бастамашы болыпты. Негізінде идея берілгенде, сол идеяны біздің болыстар іліп әкетіп, байлар жаңағы, соның ішінде Жаман шалдың Сумайылы деген болыс болған, Мінайдар болыс деген болған кәдімгі. Бұл мешіт осы Қостанай маңайында тұратын қазақтардың қаржысына салынған деп толық айтуға болады. Ақ кірпіштен салынғандықтан нысан халық арасында Ақ мешіт атанған. 2002 жылы белгілі дін қайраткері Марал Ишан Құрманұлының есімін иеленді. Биыл Қостанай жұрты мешіт үйінің 130 жылдығын атап өтпекші. Құран жарысы ұйымдастырылып, мұқтаж отбасыларға көмек көрсетіледі. Жалпы Қостанай қаласында сәулет ескерткіші саналатын 32 ғимарат бар. Олардың бәрі мемлекет қорғауына алынған. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысы. Астанада ақын Ақберген Елгезектің «Болмаған балалық шақ» повесі сахналанды. Премьера Астана қаласындағы Әзірбайжан Мамбетов атындағы мемлекеттік драма және комедия театрында өтті. Бұл драма ақын Ақберген Елгезектің осы бағыттағы алғашқы туындысы. Авторы кітапқа өзінің балалық шақта басынан кешкен қызықты әрі мұңлы оқиғаларын жазған. Тағдырда ұқметін көрген кейіпкердің өмірін режиссер Али Бидахмет көрерменге ұсынды. Ұлттық арнада жаңа жоба ертеңнен бастап эфирімізде Дара ұлттық білім бәйгесі көрсетіле бастайды. Оған Қазақстандағы ең үздік 27 жоғары оқу орнынан 200-ге жуық студент қатысады. Жастар 15 қаладан және елдің түкпір-түкпірінен жиналған. Интеллектуалдық мега жобаның ерекшелігі қандай? Тілші баяндайды. Алты студенттен құралған 32 команда, бәрі де сақадай сай, елдегі ең ірі және ең қызықты интеллектуалдық тележоба басталмақ. Дайындық өте жақсы, жан-жағынан дайындалып келдік, әртүрлі саладан, әртүрлі пәндерді қарап, шарттар өте қызық деген, бұйырса өте қызық ойын болатын сияқты. Жоба кім жылдам, 12 және жұмбақ жәшік сияқты үш кезеңнен түзілген. Мұнда жаттанды һәм жеңіл сұрақ жоқ. Санаға түйгенің мен түйсігің қос өрімдей қатар жүруі тиіс. Жеңілдетпеуге тырыстық. Не ғұрлым ойлы, ақылды, білімді, нағыз осы 21-ші ғасырдың талаптарына сай келетін азаматтарды республика жұртшылығына жарқыратып көрсетуді ең бірінші мақсат тұттық біз. Ұлттық білім бәйгесі үш айға созылады. Әлімнің ізін шолған жастардың ішінен дарасын анықтау үшін әр жексенбі сағат 20:50-де ұлттық арнаны көріңіз. Азамат Бейбітұлы, Жанболат Қобдабай, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Еліміздің әр аймағынан жиналған мыңға жуық кәсіби музыкант бүгін Астана опера және балет театрында өнер көрсетті. Мәдениет қызметкерлерінің кәсіби мерекесін осылай атап өтуді жөн көрген мәдениет және спорт министрі Асхат Оралов мәдениет қызметкерлерінің еңбегін атап өтіп, мемлекет басшысының құттықтау хатын оқыды. Әр өңірден келген симфониялық оркестрлер мен хорлар үлкен сахнада әйгілі музыкант Марат Бисенғалиевтің «Ұлы дала» әуені одасын бірге көрерменге ұсынды. Қазақстан ұлттық құрамасы хоккейден өтіп жатқан әлем чемпионатында Словакияны жеңді. Старченко! Старченко! 1-1! Роман
Шайба! Шайба бақпада біздің капитан Тарас басын теңестірді. Кездесудің негізгі уақыты 3-3 есебімен тең аяқталды. Дегенмен бұл кезеңде хоккейшілеріміз 4 мүмкіндіктің барлығын сәтті пайдаланып қарсыласын ұтып кетті. Ойында 51 соққының 48-ін қайтарған қақпашы Андрей Шутов үздік ойыншы танылды. Нәтижесінде Қазақстан құрамасы 4 ұпай жинап Б тобындағы соңғы 7-ші орыннан 6-шы орынға көтерілді. Бұл ұлттық құраманың чемпионаттағы 2-ші жеңісі, бұған дейін Норвегиядан басым түсті. Енді хоккейшілеріміз бүгін Астана уақытымен 23:20-да Латвия құрамасымен кездеседі. Қадірлі көрермен, сенбінің жаңалықтары осымен тәмәм, ал ұлттық арнаның эфирін Ақорда арнайы жобасы жалғастырады. Журналист Ақерке Бектас мемлекет басшысының Қытайға сапарынан эксклюзивті кадрларды ұсынады. Арнамыздан алыстамаңыздар. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.